Қайырлы күн, құрметті әріптестер. Бүгінгі сабақтың тақырыбы үлкен зометрия. Бұл процесті біз не үшін жасаймыз? Яғни, қан адам бойындағы қандағы глюкозаның мөлшерін анықтау үшін осы процесс жасалады. Ең алдымен процесті бастамас бұрын біз науқасқа барлығын түсіндіреміз. Солай таңертең ешқандай тамақ ішпей тұрып науқастың қанын алып сондағы глюкозаның мөлшерін тексереміз. Бұл іс-әрекетті бастау үшін бізге не қажет? Яғни ең бірінші глюкозаметр, тест полоскалы, яғни тест шұлақта, ланцет, мақта, спирт және лоток. Процедураны бастамас бұрын дәрігер қолын жуып, печатка, яғни қолғап киіп, науқаспен сенімді қарым-қатынас орнатып, процесті түсіндіреді, не үшін жасалмақшы болып жатқанын. Одан кейін науқастың келісімін ала салып, біз іс-әрекетті бастаймыз. Ең алдымен науқастың қолын мақтамен, яғни спиртке малынған мақтамен дезинфекция жасап, яғни науқастың төртінші саусағын алып дезинфекция жасаймыз. Кейін ланцетті қолдана отырып, науқастың саусағына прокол жасаймыз. Бірінші тамшыны алып тастаймыз, себебі ол клеткалық сұйықтықтың көлемі көп болғандықтан оны алып тастап, екінші тамшыны аламыз. Яғни тест шолақты глюкозаметрге сала отырып, науқастағы саусағындағы екінші тамшы қанды алып, глюкозаметрді қосамыз. Арада 10-50 секунд, екі осы аралықтағы уақыт өткеннен кейін, бізде экранда науқастың глюкоза мөлшері көрінеді қанындағы. Осымен біз процесімізді аяқтаймыз.